мынаны да бір ерекшелік тұрды ата жолының несінде. Мысалы үшін масқапшы болсын, тарикатшы болсын, енді ең құндылығы осы ата жолында тұрды. Әбілістің жасырын дүні дейді ғой. Yeah. Масқапшыларыңызда, тарикатшыларыңызда Құранды оқиды ғой қазір. Yeah. Бірақ олар ана робот секілді де алды, мынаны бүйтті, сөйткен, сөйткен деп. Бірақ мына ата жолының ерекшелігі жаңағыны аңғарып тұрады да. Ол неден? Иә, ол неден? Ол қазір жемна жете сана деген өзінің фильтрі ғой. Ол ата жолының есінде, ата жолында қазір жетеге сан, жетеген біз тарихымызбен байланысты. Ал тарих деген неге жетені өсіру керек еді олар? Олар кейінше қайта жетені жоғалтуға жұмсайды да, ол мына біз жеті атасын білмеген жеті атасы дегенде біз атамызды жаттап алсақ болып, жоқ, біз жеті атағы жүрген текке жалғаны ғой. Текке жалғаны, оның әр бұтақтары бар, әр жеті әлемге жалғаны ғой айналып. Қуат алмасы қуат қосу жете деген. Сосын жете деген ол армен де байланысты. Осы енді ол жете сенің мына қарасаң ар ұяттылығыңды, бүкіл мына қоғамдағы сенің орныңды жете бақылап тұрады да, мынау артық, мынау не деп. Жете арқылы сен анау деп отырсың. Сондықтан енді әрбір сан білімді сен оқып отқанда сен жете арқылы танып отырасың. Мынаның ішінде қарсылық бар, мейлі ол қандай, ол қандай білім болсын, қандай болсын, сен Құран үніне сәйкестікті сен жеті арқылы тауып отырасың да, міне жеті деген. Жеті деген сосын маңдай өзімен де байланысты. Ал енді сана деген бар, енді сана қандай десең, ол төменгі жиіпті, онан да жетедің де қуатты, бірақ ол әйелдермен байланысты. Жетені еркектер осы қақпа болып әйелдерсіз ешқандай мынау дедің христиандардың бар ғой анау монах деп бәрін неғылып кететін осылар жетені меңгеру жолындағылар да ал енді сананы меңгеру біздің төменгі жағымызбен аяқпен байланысты табанды болып табан жерге жалғаны ол әйелдермен байланысты міндетті түрде әйелдерсіз не енді қарап тағы жаңағыдай тұр сана сезім деп тұр алла тағала ешқандай тең қуаттар жаратпағанда қазір қарап отырсаң мінекей сана сезім осы сана сезім әйелде де бар еркекте де бар сана сезім енді сенің сана сезіміңде сезімнен гөрі сенде саналық қуатың ұзын болады ұзын болу керек еркектерде керісінше әйелдерде саналық қуаты қысқа болады да сезім ұзын болады көрдің ба егер де саналық қуатын жоғалтып алса ол сезім соңынан түсіп кетеді қандай жан ол сезім деген ол әр нәрсені біліп отырады да сенің ойыңды да оқып отырады кәдімгі сезім ғой оны сезім арқылы кәдімгі алып отырады сондықтан бұл жерде әйел мен ердің бір күнгі анау сол әйел етек арқылы мына саналық қуатты еркекке береді еркекке береді ауысады еркек сол саналық қуатты ұзартады ұрықпенен сөйтіп әйелге қайтып береді сонда бар әйелдің анау саналығы өседі өскен саналықты әйел байытады оны сезімменен сезіммен байытады сезіммен байытады да саған берген әйелден алған қуатта онда сезімдік қуат болады еркек соны алады да енді рухпен алланың сөзін қосып тағы ұзартады да қайттан оның ішінен білім ғой ұзарған кезде рух деген білім ғой енді таза ақыл ғой сол ақылды қосады да әйелге қайттан береді әйел енді оны алады да өзіндегі сезім бірақ енді ол уақыт қандай ол қандай уақытта болады әйелде ол мынау етеккілі келіп тұрған кезде өзінің сондай уақытта болады қалған уақыттарда етеккілі тоқтағаннан кейін ол өзіндегі денеде бүкіл сезімді жеу керек сезімді анау тазарту керек ол ана бүкіл тәнде сүйекке дейін сезімде қуат сіңіп кеткен ғой соны қазір тауса алмай жатқан ақбұлар бар да қанша қамсаған бәрі сезімде тұр да соның бәрін жеу керек бұның бір неде ана ақ нәсілдік деген жалпы қазақ халқында ақ нәсілдікте біздің әйелдерімізде мынандай сезімдік қуат осы бала кезінде ерте күйеуге берген кезде сезім ана бойжеткілігін нағыз сезім қуаттандығын сол уақытта күйеуге беріп ертерек бала туып сонымен ғана баланы беріп сезімді неғылғанда ана сол уақыт келген кезде ол әйелдің бар мына үлкен жастағы мына қарыққанда ешқашан да мынандай қазіргі біздің әйелдеріміздей жыныстық қозу болмаған оларда нәпсі қозбаған иә нәпсі қозбаған салқынқанды болған да салқынқанды болған сол 30-дан кейін ақ ол ана күйеуіне өзін ешқандай сенан тоқал деп өлді өйткені ол енді тек қана өзіне қажет кезде ғана сонымен ғана қатынасқа түскен салқынқанды ал қазіргі біздің 40-тағы 50-дегі әйелдердің өзі төсек іздеп тұрады ол ақ нәсіл емес ол
Осын түсіндіру керек. Осын неге ана сезімді жеу керек та ол. Ол сезімді жей алмайды да қазір қарасаң байларым қызам, мен 60-тан мен өзім туып беремін деп отқан. Біз ана еуропалықтарға төменге жалданып кеткеніміз, ана төменгі нәсіл олар сезімдерін. Ал біздің сезімімізден гөрі саналық, ақылдық қой, ақылмен басқарып отырған сезімдер. Қазір ақылмен, мен мына өзім ақылмен сезімді басқармасам онда сана болмайды. Ақ, мынау сана сезім деген не ол? Сезімді ақылмен басқару. Ал жете деген не ол? Ол мына білімді ақылмен басқару. Білімді, яғни білімді. Ол ана сен сана арқылы білімді білмейсің. Сана арқылы ол жоғары сезімді. Ол енді Алладан келіп атқан мына аянды уақ, қайсы уақи, қайсы аян, қайсы осындай бір құпия нәрселерді сенен ішкі дүниемен ана седьмой чувство дейді. Ана пайымдайсың, ананың бәрі алты сезімге жатады. Жеті. Ол сен көбінесе ол түйсік қарап отырсаң, сен алып отқан білімің, жаңа Құранның үнін түсіну, бұлардың бәрі жетіге жатады. Сосын жетеде ол рефлекс, мына қайтадан қарма қарсылық болады. Мына жетесі бар адам, сен анау жалаңаш жүрген, анау одан әйелдер ешқашан да сен әйел жақсы көрмейсің, еркеніп тұрасың. Бір өзіңнің тіпті жынысың, еркектің өзін жалаңаш жүрсе, ана соған бір жының келіп тұрады да, жек көріп тұрасың, мұны ыңғайсыз көріп тұрасың. Ол жете бар. Қазір жалаңаш жүріп қалай болсаң да, оларда жете жоқ. Жете жоқ болғанда онда Құран жоқ. Құран үн жоқ па болды? Ар білімі, онда ол ар білімі, оның қуаты әлсіз. Ол тек ана сол білімен пайымдай, білімен не болады, ақ пен қарасын ажырата алмайды. Міне осыларды енді сендер соны не шығармашылықпен мен айтып отқан сендер бұны дамытуларың керек. Бұны мен кәдімгі қысқа нұсқа айтып отырмын да, ол әр қан үңіле берсең, яғни сендер қазір енді осы еркектерді алға шығатын уақыт, сендер қазір мынау психолог жан ғылым болуларың керек. Сендер қазір мына философ болуларың керек. Әр сөздің ұғымын, соның жұбын, парын іздеп, соны мына сөздің ұғымы ұғым қандай бұның деп соны соны халыққа соны нәрсе көбірсе тама берсе тас жарады дейді ғой. Оны айтыла берсе біз мына сөз ұғымды түсіну қабілетімізді қазақ өзгертпей біз ешқашан да ол бір керемет болып бірігіп кете алмайды. Бәрі айтқан сөз түсінуде тұр. Сөз түсінуде. Әйтпесе қазір енді осы қалпымыздан еркектер шықпайтын болса қазір әйелдер шыға бастады, ақпарат бере бастады. Көрдің ба, менің өзімді қазір мойындатып жатыр да, жалған арасын ақпарат тық беріп жібереді да, мойындап қаламын ішімнен байқаған. Сосын ғой сендерге ашуланы, сендер неге осыны шығармайсыңдар? Мына екінші жұбын іздеймін, жұбы шықпағаннан кейін мен мойындап қаламын. Ал енді олатында сендер де соған жалғанатын болсаңдар, бір бірімізге айтып отырамыз, ана абай бол, мен былай көрсетіп қойып отырады да. Біз міне осындай бірліктен қазір еркектер бірлікті біз еркектер қазір енді алып шығамыз. Мына әйелдер бірін бірі түсінді, енді әйелдер қазір бұны жарысып меңгере бастайды. Егер де орыстарды қосылатын болса, орыстар өрелеп біздің қазақ әйелдерінен қосып кетеді. Олар тоң ки десең тоң киеді қазір. Сондай жақты олар. Бұндай жағдайда қазір біз сол рухани өзіміздің туымызды түсінбесін ұрықтықтар бек болуымыз керек. Кешегі Абылай хан атамыздың бізге ескертіп айтқаны сол. Ылғи еркектерді шақырған қылыш беріп, қылыш беріп кіре деген міне ол кімге қылыш берді ол Құдай біледі енді. Ол әлі кетсе міне еркектерді алға шығарыңдар ол да тұрған белгі ғой. Жеті еркек әйелдер жолатқан жоқ, жеті еркекті ғана шақырды ғой. Демек біз енді осыны меңгеруіміз керек еркектігімізді. Осыны атажын айтуын анау білімді кәрімет болып жүргендер айту керек. Сендер енді шамалы басылыңдар, өздерің оқыған білімдерің ақтың топқа салыңдар, ақтың өтіңдер мына Құранның жалғану деген болады. Біз үндімен керек әуелі. Маңдай көз ашы. Мінекей маңдай көзді қазір ең бірінші қандайдан ұлты болсын мен кәрімет бата беремін десе маңдай көзін ашып па деген ол. Мына зікірді тыңда да ақпарат алып бере алады. Сол ақпараттың тереңдігіне оның ойлығына қарап сосын анықтайсың дәрежесін. Біз осыған келіп жүгінуіміз керек. Сосын енді ақпарат алып жүргендердің өзінен абай болу керек. Онда кекшілдік бар ма жоқ па? Кеше енді мынандай жағдай болады. Маған жан жақтан хабар келіп, мен енді тұрам, қай жақта тұрасың? Біреу мынау Қызылорда болсын, біреу болсын. Соларды қарасаң, енді ол бәрі келіп өзінше мен ананы меңгеріп отырмын, сіздерге қосыламын Астанаға деп, мен жоқ болмайды. Себебі неге? Сен өзің сол жерде тұрған жеріңді әуелі қарап қалсай, сен маған адам жина. Егер сен маңдайын көзің ашық болса, енді сен шәкірттерді дайындасай. Сен жалғыз жүріп, мен ақпарат алып жатырмын, мен осында тақуалық қыламын, сен сендерге қосыламын ғой, болмайды. Осы қосуға болмайды мені. Соны айту керек. Кеше мен Алматыдан келген болмайды деген, Құран түсіп тұрған жоқ қой. Неге келе жатыр? Не үшін келе жатыр?
мақтан үшін келе жатыр мен үшін. Мен солай да, солай салаттым, мақтан үшін. Сендер мен бірге болса, Абылай ханның басына бірге зираттым. Ертеңін ақ барыңдар, неге келмеді бүгін демалыс күні? Сол қалпымен, неге кейін қарай қайтып берді? Барсын? Біз ашу үшін ғана адамдар 17 мен 17-ге, өттен 13 десе біз 13 адам болып алып кетер едік. Бұның бәрі неден пайда болады? Сен әуелі ана өзің тұрған жеріндегі сен ордаларды дұрыстамай, өзің қабын тобыңды жинамай, жарайды, анау жаман екен. Оның бір қателігі бар. Қазір мынандай ата жолында бар, анау әйелдердің арасында әсіреті көп. Анау біреуі бір шама болса, сол енді бәрін басқалу керек, соның айтқанымен жүру керек, отырмесе отыр, тұрылды деп та, сосын арасында енді қарама-қайшылық болады да, бүйтіп оған бірін-бірін жамандап, кәдімгі соған бағынғысы келмей өзін жетті да, ал мақұл ол солай болсын. Бірақ енді қазір жеке-жеке саған маңдай көз ашқаннан кейін саған не кедергі соны мен өзің сондай орта ашып, соны меңгеріп, халыққа түсіндіріп сондай жұмыс жасау. Ол қысқа жаңағы әділеттілікті ерікті сақтау керек та. Мейлі сен қандай керемет бар, әуелі сенің тәрбиелеген шәкірттеріңді көрсет. Ал осы жағынан қарағанда мына бейнеде ана Баля деген кемпір бар, сол ол айына кем дегенде бір 2-3 адамды сол аруағы көтеріп жатыр, ол солай жүр. Міндетті түрде қатын құран шығарып тұрады да. Міндетті түрде ол не, ол қалай істеп жатқанын айтқан жоқ, әйтеуір күн енді ол қатын құран оны соған келді, дәретке мәжбүрледі, соны үйретті, қызысы бар болып келісті, қатын құран болды ғой, әруақ көтерілді ғой ар жағында. Әскерді қосып жатыр ғой, бірде бір әскерді қоспаған адамдар келіп мен дейді тақуа мен кереметім дейді, сол маңдай өзі асыл, сол мақтаныш қылып жүргендер бар. Енді осыны біз енді көбірек сендер топтарыңдар бақылаңдар. Ана сен кереметсің, осыны ақпарат беріп атын, қанша адамдарды арақты көтеруге септің дейді. Бұл жердегі басты назар қалайда анау адасып жүрген, қиындыққа түсіп жүрген соларды мейлі ол ордаға келсін келмесін, қалайда өзінің ата басын мына әйтеуір бір сол тозақтан жәрдем беруге қызметке тұру керек, қаражатымен болса да. Мінекей осы жағын сонда ол мейлі арам жеп жүрсін, ол қалай деп әйтеуір көнді, оның әруағы көтерілді ма, ол бар сол әруақ ертеңге соның өзіне тыйым салады. Екіншіден ол әруақпен қуат қой енді, ол қуат қой әскерге біздің қатарымыз ата жолдың қазір мына пенделіктен көріп біз ана тылсымдағы топты көбейтуіміз керек. Бастылысқа жеңіп қаламыз. Кезінде көрдік қой біз оның әруақты көтеріп деп болады да, біз керуенге апара берді оның бәрін тапсырмамен біреуге 100 адам апарғанда мақтанды, алтыда оның енді алтыда қаражаттан, құрбандық арнаған қаражаттан біреу машина алып, біреу үй салып алды, дұрыс қой, бірақ оны анау нақты оның адресіне бармағаннан кейін ана аруақтардың көбісін бас көтерген жоқ. Өйткені ол ана әрі қарай тазалықты сақтау керек, дәретпен жүру керек, бәрін істеу, оны істеген жоқ. Осындай болды ғой. Сөйтіп те қанша мыңдаған адамды қанша көтерген не пайда болды? Бәрі қайтадан құлап қалды ғой. Бізге ең керінше мынау керуен дегенді, онда керуенді апарып жұрттан құрбандығын алып жинау, оны ол мына бізде онда жоқ деген түсіндіру керек. Біз онымен айналыспаймыз, сендер де онымен айналыспайсыңдар. Енді қазір біздің мына керуен мәселесі ең бір кезінде осыдан сүріндік қой. Керуенге шығарып халық жинап алып осының бәрі оның ақшасын алып алып та айналып келгенде садақаны мені кімге бер, қалай бер, садақа беру керек, оны құдай есептеп тұр. Егерде бұлар бұндай жағдай болды да, міне бұл да әбілестің ұрпағының амалығы, бұл Мұратхан дейді пәлен адамды апарды керуенге, сөйтті де оның садақасын алды да аналарға ештеңе болған жоқ. Көрінбеді иә, ол ешқандай жағдай болған жоқ та. Міне осыны көрінді жағдайда мына білімді қауымды басқа жалпы үлкендерде елулікте түсінбеді, бұның артында әбілістің қолы отырды да. Бұл қалай? Сонда сен тәңір болуың керек, сен садақасын алдың ба, болды, сен анаған сен ана жолын ашып беруің керек, сен анаған анау болуың керек, неге деген да, соны діншілер айтты. Ана Мұратхан сөйтті де апарды да оған ештеңе берген жоқ саған деп. Ал ол сен соғы құран оқыттың, апардың, сен соны еңбек еттің, бірақ ол анау тұрған жеке жеке пенделерге оған беретін тек қана құдай ғана. Құдай оларға неге бермейді деген сұрақ болмады да, міне соны ешкім айта алмайды. Көрдің бе, осыны ешкім айта алмайды. Анау тұрған енді егерде
сол ата жолында осындай қылып ешкімге бермесе, онда болады да, бұл тұрған бір теріс ағым деп өтті. Сол ата жолына келген талай сонан, қауымынан жазылдық, қаншалардан құтылды, жақсылыққа жетті, әйтеуір дұрыс болды ғой. Бірақ енді соның енді 70%, 70%, 30% дұрыс болды, 70% дұрыс болмады, сонда енді ана 70% дұрыс болмаса, соған неге құдай бермеді дейді, қазір айтады да, мен дейді, осындай сұрақтар, мен ана анда да бардым, бар деді, бардым, анаған бардым, бөйттім, бөйттім, сол ата жолы ештеме берген жоқ дейді да. Міне осы жерде сонда ол айтады, кім ол сені апарды? Айтады, ой, Мұратхан апарып еді, өйтті, мені алдады дейді. Сонда Мұратхан, сонда мен соны айтадым да, сонда Мұратхан құдай ма сонда саған сендерге? Сен кім үшін бардың, Мұратхан үшін бардың ба? Сен деген, сен өзің құдайдан сұрап бардың ғой. Демек сен сұрап алмадың, сен сәйкес келмеді. Ал сен берген садақаның кім біледі ол қандай? Мұратхан арқылы сен бір жамандықтан сұрап берді, Мұратханда бір қуат болды, сонан саған қуат алмасы болды ғой. Сен бәрі қан қуат алдың ғой оны. Құдай оны сен садақаңды кімге бер, Мұратханға бер, басқа көшедегі түптен алғашқа дейін кезінде берген болған ғой. Оны бәрі құдай есеп тұр ғой сен. Сен сонда садақаңды сен неге міндет қыласың деген осы ұғымды сендер соны шығармайсыңдар да. Бұл жерде несі? Сонда мына масхабшылар, ел билік айтқандар бұлар сонда кәдімгі Аллаға ортақ қосып отыр. Көрдің ба? Осы ешкім байқаған жоқ. Ендігі жерде осында бұны енді әлде де бұл жалғаса береді. Осындай болмасын біздің топтағыларымыз ерекшеліктер, енді сендер мына керуен шығарған кезде, мысалы сен Семейден керуен шығаратын болсаң, Түркістанға деген оған қанша жол шығаны келеді. Сосын қанша жерде түнейсіңдер, қанша құрбандық шалыну керек. Тек қана сол ақшаны ғана алып, артығын тіпті ана қорғаса солай қылу керек болды. Сонда сен іштің ол, өздеріңе жұнда сен өнді жұрттың ауырлығын алмайсың. Сен төмендемейсің. Ақардың, көрсеттің, өзің ақшаларын жұмсаттың болды. Бірақ оған дейін, қазірімізде, оған дейін сол апарып, сол құрбандықтың олар жақсы болып кезін. Не болды? Әуелі оларға жеті атасының мына дозақтан шығарып жалғануға мәжбүрлеу керек. Ол қалай? Ол қалай? Әуелі киім дәретті үйретесің, ол иіс сонда қорған түседі. Яғни ол сырттан келіп, оған ұрланбайды, ақпараттар өзіне өзі сонда қорған салады, соны үйрету керек, сосын істеу керек, ол міндетті түрде қатым құран шығарту керек. Міне, осы қатым құран. Қатым құран шығарды ма, ол жалғанды. Яғни ол әулие әмбиелер басына барып атаған малын ол күні бұрын жалғанып қойды. Енді ол өзінің ата басына жалғанды қатым айтуы сол орнан сол амалдар істету керек. Сосын барып енді неше әулиеге 4-5 әулиеге қонамады, 4-5 әулиеге құрбандығымды сол әулиелерге жалған тігеді. Міне, оп оңай. Міне осы қағиданы не болу керек. Енді тағымында мүмкін қалып көбейгеннен кейін әлгі қатым құран мен ғана шығарып отыра бермеймін ғой енді. Оны ертең оны меңгеру керек. Әр ауданда, әр жерде өзінің қатым құран шығатын ата жолында болу керек. Сол қорға жұмыс істеу керек. Сол кезде ол мысалы қанша адам, сен мысалы 10 адамды апаратын болдың, 10 адамды қатым құран шығарттың ғой енді. Соның белгі бір сен нелер сақталып тұрады, сол әруақтардың ертең сол қызметіне қарай анаңа сыйақ түрінде бұрынды, саған сол анадан жарна төленеді. Міне осылай болу керек та, сен ана жұрттан емес, сен ана тазарған сол қордың өзінен алып отыруың керек, қажетті. Міне осылай қып біз соның болатын болсақ, сол кезде әділдік те болады, сол кезде оның бәріне, егер де оған қарсы шығатын болса, құдайдың сынағы түседі. Біз осы жүйеге келтіруіміз керек қазір. Енді қазір енді сендер ақпаратты әйтеуір сенің қазір енді бір алға басқаның бір несі ол да бір жақсы, әйтеуір ақпарат көмектесің, ерлан бар, сен бар, Алдоңғар бар, әйтеуір шамалы жүргізіңдер. Мен білмеймін, Алдоңғар әзік шамалы тоқтап қалыпты, ол өткенде бір рет қамшыны алып кетті де. Әрі қарай бұл енді ол аз болады, кешегі мынау біз жаңағы ынталандырып сыйлығын береміз деп, ол да бір әзір үндемей тоқтап тұр. Ол тақтар кеңіту керек, орыс елдерін шығу керек. Қазір біз қалай да болса ақпарат арқылы ғана біз енді халыққа танылуымыз керек. Осы жағына әлі әлсіздік болып жатыр. Енді қазір халықтың алдынан шығып тіптен мына жалдап бір клуб болсын, мына бұрынғы сондай
залдарды алып, сендер қазір халыққа түсіндірулерің керек. Өйткені қазір бәрібірде YouTube-тен көріп отырсыңдар, сендер өздерің шығып, сондай-сондай топтарды ұйымдастырып, мысалы әйелдерің өзі өткен сынақтарын айтады, ол қалай болғанын айтады, қандай аурудан жазылғанын айтады, осындай-осындайға. Міне мына атым қазір қордан сол қаражат бөліп, сондай бөлін жалдап, халық малынан шығу керек. Әйтпесе қазір сендердің былай да жолың ашылады, анау деп шетелден де келіп, қаншама ақша төлеп, маңдай көзіңді ашып береміз деп сондай-сондай жинап жүрген ақшасын алдап алып жатқан, ол нағыз алдап алды. Міне осыны сен жолдан халыққа түсіндіру керек. Әр жерлерде ол осындай мына дәріс оқитын араларынан соны дайындау керек. Соның тәжірибемен өткізу керек. Бұл ақпаратсыз, енді қазір біз ақпарат жылжыта береміз, сонда халықтың көзі ашыла береді, қосыла береді, көбейе береміз. Оның бәрі мен істеуім, мен қайта сендерге тек мына алда тұрған тағы енді біз қазір жындық деңгейде меңгере алмайтынбыз ақпаратты. Кеше Арман Қуанышбаевтың тыңдадым ба, бір салыпты. Ол жын деген бір адамда 1.5 миллионға дейін жын болады, оны өтеді деп сұқиып өтіріп соғып тұр да жұртты ұйытып. Бұны сендер айтуларың керек. Жан деген қандай? Қазір ол осыны біз тұрап тұрамыз. Егер сендер соны айтып, соны дайындалатын болсаң, мен әрі қарай жазамын. Жан деген қандай болады? Ол қалай пайда болады? Неге Құран сүретінде жын 28 аяттан тұрады? Неге 78 санмен белгіленген? Енді ол Құранның тұрған сүресі деген, оны бөлек алып тастап, ол басқа деп болмайды ғой. Осы ана жынды ол басқа, Алладан басқа деп түсіндіру деген, бұл тұрған нағыз Аллаға ортақ қосу, мазақ қылу. Құранды мазақ қылу. Міне осыны енді қазір бұрын қабылдамайтын, жын десе ана үйретіп қойған, жын десе бітті, ана аруақта жын дейді, аруақ қызыл, жын қара, ол қалай болады? Екі түрлі қуат қой дегенді осыны халыққа қазір сендер жүріп түсіндірулерің керек, айтылу керек. Масқаршылар болғанда айтып жатқан сияқты, сендер қазір осындай дәріс оқып, осындай дәріс хабарлама берсеңдер, дәріс оқимыз деп өздеріңді отырып, біз енді соны қордан қаражат бөліп сендердің жолдарыңа тағы осындай мүмкін айлық төлену ма, осыған да біз шығуымыз керек. Енді қазір енді сен сұңқарлықтың жар жолында тұрсың ғой, мысалы соның өзінде де қазір мен сұңқармын деп жүргендерден сен әлде қайда биікте тұрсың. Сондықтан сен өзің қатарыңа соны тарту үшін соларға дәріс беру керек, соларға үлгі көрсету керек. Басқа қандай айтатын бар енді бүгінгі? Енді ол өзіңіз айтып жүрсіз ғой, осындай арсыз ел жоқ шығар енді. Айтып жатырмыз, жақсылық келіп жатыр елге. Абылай хан атаның басы, Қабанбай атаның басы, мына қаншама құндылықтарды айтып жатсыз, жаңа гөбілістің жасырын үні қоғамға қандай зиян келеді, осының бәрі сіздер тұр, жаңа жын туралы айтып жатсыз, сіздер тұр, осының бәрін жарыққа шығарғыз. Келмей тұр да, енді ол қалай келетінін білмеймін. Мысал үшін ол көбі арамас жеп жатқаннан кейін ол түсінік мүмкін емес деймін. Иә, дұрыс. Арамас болған кезде ол түсінік кірмейді. Тура жол дегеннің өзі түсінік қой. Егер де тура жол болатын болса, тура жол деген болса, мынау масқапшылар деген Абай шәкәрім деген кәдімгі сайратар еді да, оны түп ішкі дүниесін жоқ қой. Абай шәкәрім түсіндіре алмайды, қайта мазаққа айналдырып жатыр. Бір бірімен олар қырыспас еді да, анау пәлен олардың ойы пәлен сүйдебайды, мен соған сүйенемін деп. Оған сүйенбеу керек, оны жүректен шыққан өзің жүректен шыққан сөз жүректен шығады дейді да, ол кітаптан шықпау керек сөз. Мен ешқашан да кітапқа қарамаймын, айтты болды, енді қағаз қарамаймын. Мен құдай аузыма не салып, соны айтып жүрмін де болды. Солай болу керек мінекей. Міне сол жүректен шығу. Ол сен кітаптан қарап, мен қазір Ибн Сина би деп айтты, анау би деп айтты деп соны оқып беріп жүретін болсам, онда пайда болмайды. Міне сондықтан не істеу керек қазір? Осы сендер сондай шешендік дәрежені меңгеру керек та халыққа. Ол Інжілде айтылған. Інжілде ескертті сахабаларға, сендер ештеме алмаңдар жолға. Ана дорбаларыңдаңдар, азықтың өзі ер азығы жолда дейді, сөйтіп сонан шыққан екен да, азықтың өзі жолда болады сендерге деген. Сосын барған жерге барған алдыңдаңдар, сендер оны ойламаңдар не айтамын дегенде, құлай сендердің ауыздарыңа сөз шығады. Және олардай оған тіптен басқа ұлтқа барып, сол ұлттың тілінде сөйлеп кеткен да, өзінен өзі. Осындай болған. Өзі осы сол қасиетті қазір меңгеруіміз керек қой.
Яғни халыққа баяндамашы болуды қазір енді осы жағын түсіндіру керек. Сонан кейінгі қазір әйелдерге де сен арқылы мына айтып отқан мына қазір арамызда болып жатқан осы қасиет меңгерген сайын кеше әйелдердің арасында мына я бірлік бар, бір-бірін тартылу. Тартылады да ылғи әйелдер осы бірін-бірін тыңдап кетеді. Осы ең қауіпті. Бұл жерде араға пері кіреді деген сөз. Ол екі ортада тақуалық меңгерген, мейлі ол ақпарат алмасын, бірақ тақуалық меңгерген, әйтеуір маңдайдан жамар, жәкең сияқты, жамбыл сияқты, сол сияқты еркекке соны айтқан тыңдалайтын болса, ол кезде әйелдің еркекке сәжде жасаған болады. Ондай жағдайда, ондай әйелдерде қасиеттілік болады. Яғни кедергі жоқ. Жоқ, ол анау тұрған не біледі? Мен атама айтып тұр дейтін болса, бұл жерде біз тағы ата жолын құлатамыз. Не болса жаңа. Соғысын жалғыздан жалғыз жүріп, мен өйтіп жатырмын, тілменен қоса айтумен маңдай өз айғаным, мен енді осындаймын, мен сенде бағалау керек деген ол дұрыс емес. Біз бағалауымыз керек, өзіміздің соңымызға ерген шәкірттерімен, тыңдаушыларымен көмектесіп осындай. Соңына ерген шәкірттерің болмаса, сен тыңдаушы болмаса, онда сенің бағаң жоқ онда. Сонда әлі сені Құдай сені айырды ондай қаламағаны. Осы жағын қазіргі мінекей қазіргі мына маңдай көз ашып бағаланып жатқандар олар қана халық қазір топтың арқасында әлеумет топта мүше болып тұр. Бірақ ол аз мінекей. Ол тек мен топта мүше топтың тында соған қызмет жасап жатырмын. Әсіресе мына тілектер сияқтылар отыр ғой онда. Ақпаратпен жұмыс істеп жатыр. Әйтеуір бірақ қанша шәкірттерді дайындап шығарды, ол міндетті болу керек. Оны тыңдайтын, соған ерген, ол амал да болу керек. Ал ол амал, оны сен артында шәкірт ермейтін болса, сенің мінезің жақтырмайтын болса, онда сенде тәкәппарлық бар, онда сенде ұлықтық жоқ, кішілік жоқ деген сөз. Пайғамбарлық қасиетпен байланысты. Иә, осы пайғамбарлық қасиет. Міне осы жағын біз әйелдерге айтамыз. Сендер егер де өздерің шәкірт ертіп еркекке сәжде қылмайтын болсаңдар, онда перінің қақпанында тұрсыңдар деген ол көбірек айтуымыз керек. Осы жағдай қазір енді тағы қайталанып жатыр. Және де сәл ғана босаңдық жасасаң болды, анау қазір мына жалған бата беріп жүрген олардың бәрі топ тобыменен сендердің деңгейлеріңе жетіп келеді да, бәрі маңдай көз ашып, бәрі қабырғашы болып кетеді. Сондықтан істеуіміз керек қазір еркектер, біз еркектер қазір дайындалып, біз жоғарғы топқа осы кезден бүгіне кешеден бастап Абылай хан ескертті ма, өйткені сонан бастап қазір біз еркектер біз бірігуіміз керек, біз әлде де биік жоғарғы сатыға шығуға дайындалсақ керек. Олдың бірақ білім керек. Енді білімге сен уақытың аз болса, ол арада бірлік болу керек. Мысалы саған, мен сен маған жалғандың ба? Енді жұрттың бәрі маған жалғаны керек, ол саған мен жалғаны керек олар. Көрдің ба? Сен жалғаның, сондықтан сен ана өзің осы дәрежеңді ұстап тұруың керек. Үнемі білімді өзіңді өзің, ол да білімді оқып отыру керек, жетілдіріп отыру керек, үнемі тазалықтың оқып отыру, үнемі солда алға ұмтылып отыру керек. Алға биік мақсат қою керек, сонда саған да жалғану керек. Сосын сен соған жалғанып, сен өзің сондай шәкірт шығардың ба, сол шәкіртке қарап тағы да жалғанып, біз осылай көбейеміз. 100 000-ға дейін. Наматтық текті жалғастыруымыз керек. Енді мынандай тағы жаңағы айтылатын бір енді көзден қазір қуат көздері бұрынғы уақытта сол енді ақыл алқын мөр арқылы келді, қуат көздері жалғанды, бірақ онан кейін бұның бәрін біз жұмсап тауыстық. Сол кезде қуат көздері сол мөр арқылы келгенде қалай болды? Сол мөр ашылған кезде арыстан баба анау негізгі әуелерін бастарынан ерекше қуат шықты. Оған сен қалай болсаң, сен жалаңдық болсаң, барсаң да ол қуат қосылып жатты. Осылай болды да оның еркі. Бірақ кейіннен қарасаң оның бәрі тоқтады алын. Өйткені ескертіліп болды ғой. Енді сен қалай барсаң да оның бәрі жалы. Міне осы сынақ болды да қазір атты әулия билердің басына барып ештеме жоқ, анау барды да ешқандай біздің ақшамыз жинап алды деген ол дерен пайда болды. Осындай жағдай тақуалық болмағаннан пайда болды. Ендігі қуаттарды оны кеңітіп, мына жаңадан қуат көздері ашылу керек, қашан былғанғанша.
Абылай хан атамыздың, Кекей хан атамыздың ертең осындай біз аша береміз, тазартып отырамыз, жаңадан қуат көздері қосылып отырады. Сол жаңадан қуат көздері қосылған кезде, сол қуат көзге анау тұрған бұрынғы біздің жауып қалған қуат көздері олар теңеледі. Бұл да осындай ғой. Сонда мына қалыптың, енді ертең қарасаң Абылай хан атаның басында болғаны мүмкін. Қабанбай батырдың басында болған қалып қойған кезде, сол кезде біз үнемі жаңартып отырмыз. Қашан халық аяғынан толық тұрып кеткенше осындай жаңартып отыру керек, жаңадан арықтан бас ашылып отыру керек, көтеріліп отыру керек. Тіптен әрбір ауылдық мекендердің өзінде өздерінің бес атасы өздерінің басына көбейіп отыру керек та ол. Бес атаның өзі жаңа 5-6 түрлі мынау бағытта шығатындай болу керек. Сол үшін оған не болу керек? Қазір бізге ол қалайда осы өзіміздің жорыққа шығатын ерліктердің топтарын көбейтуіміз керек. Бізге маңдай көз арқылы осы деректерді жинап алып, аманатты үнемі сол жаңадан қосып отыруға, яғни Алланың осы аманаттарын, қуат көздерін ашып отыруға. Сосын енді тағы екінші не бар, біздерге тағы аманат түсіп отыр. Қазір қоңырау дегенде енді шығамыз Құдай қаласа зиратқа. Қоңырау енді бас қаранып қалды, жұрттың бәрі қалай болса болады, жаңа ашып алып суға асфаның басына оқын. Енді бізге біздің барғаннан кейін Алла тағала бізге ерекше өзінің беретін несібесі бар ғой. Біз таза уақытта барып үшін Құран оқыған кезде сол бұрқ етіп шығады. Бұлақ көз ашылды ма, сол енді біраз уақытқа дейін қалған адамдарға ол сыйып болады. Бірақ біз енді оны ай сайын барып сөйтіп оны тазартып отыра алмаймыз ғой, екі ай сайын, еш ай сайын дегенде. Сондықтан сол жерде Семейдің өзінде де сондай топ, біз сияқты топ болу керек. Сол Семейдің өзі соған аманат түскен кезде солар барып тазалықпен Құран оқып ана тазарып кетіп отыру керек. Әрбір мекенде осындай болу керек, осыны ұйымдастыру керек. Оның ішінде сол маңдай көзің сияқты маңдай көзді алып мына жалғанған зікірді меңгерген тұратын әрі қарай қамшы міндетті түрде болу керек ол. Сондай жағдайда ғана біз мына халықты рухани үнемі азықтанып отырмыз. Қазір халық рухани аш, қазір рухани халық тойына бастағанде ол мына дүние мүлкі тіптен керегінен де артылып кетеді. Алла тағала соның бәрін ашып қояды. Солай болады. Ертең тіптен біз әлемге садақа беретін мемлекетке айналамыз. Мына жерде мынандай болды, соған ақша беру керек, нан беру керек, басқа беру керек, асырау үшін мемлекетке айналамыз. Бірақ ол үшін біз халықты қазіргі мына рухани кедейліктен шығару керек. Рухани кедейліктен шыққан адам ол артығын алмайды. Ол екі машина, үш машинаны қатар қойып қоймайды мақтанышын. Оның да пайдасын біреуге бере салады да, сен пайдаңа мынаны деп егіл. Ол артық дүние жинап ертең соғыс болып кететіндей ол үйіне тығып қайтқан кейін. Халық қазір мына осындай рухани кедей болғаннан кейін байлар тығып жатыр, иә оның өзі пайдаланып жатқан, шіріп жатыр басқа. Кедейлер болса кәдімгі не істеп жатыр, ол өзінің анау рухани жаңағы кедейлігін, рухани кедей болғаннан кейін ол осының бәрін бір жаңағы ана жерге тойға барсам, анадан ассам деген сияқты бәрі ол ысырапқа түсіп жатыр да. Өзінің бүкіл бақытсыздық қой енді ұрған, сол бақытсыздығын тоймен, тамақпен, өмірдің қызығымен соны орнын толтырмақ болып жатыр. Осыдан айналып келіп осындай жағдайға түсіп жатыр. Сонан кейін мына еуропалық білім оны тазармаған, соның бәрін алып алғаннан кейін сонымен қалыптасқан арсыз, ұятсыз болғаннан кейін қазір мына еркек пен әйелдің жастардың артында мына қара төменгі қуатқа қарай төмендеп кеткен, олар бір бірімен сәйкес келмейді. Бірақ әйелдердің қалында ділінде қанша дегенмен бұрынғы біздің ата тектің ділдімді қала белгісі, сөйтеді да ол ана бір бірімен нәпсімен қызуған неғады да арсоп өзінің әйел ананың артын алмайды, суына бастайды, салқындай бастайды, сосын ажырасу болады. Қазір 67 мың 69 мың жастар үйленсе соның бір 45 мың ба ажырасып жатыр. Бұның бәрі қайдан болады? Осы мына біздің өзіміз қуат өндірмегеннен ары ұят ұждан жоғалтып алғаннан кейін осындай жағдайға түсіп жатырмыз. Көбісі мына қазір арамаспен уланып жатырмыз бәрі. Ар ұят болмаған кезде арамас болады. Ал жарайды, енді тағы да бір сұраныстар, ойлар туындап жатса тізіп отырып енді ана қосып кететіндей жаңағы аққұс сұңқарға байланысты енді осыған дейін де айтылып жатты ғой. Бұны жаңағы жеті атамен жеті қаппен байланыстырар едім де, бір жеті қап болды да осы ата жолы келгенде. Соны
ақ сұңқарлар меңгеріп ашылған кезде жаңағы жетті қапты Алла тағала нұрға толтырып берді. Енді толтырып беріп, кім қалай пайдаланды, мысалы үшін сіздер бірден тақуалықты меңгеріп кеттіңіздер де, оның көбейетін несі бар екен. Ал қалай болса солай меңгереді, оны тауысып, керісінше ол тауысылған кезде жаңағы қаралықпен жүктеледі екен де сол. Иә, қаптарын. Қаптар, жеті қап. Енді ол қашан тазарып, қашан тағдырды тазарып, қашан оны тазарып қайта ақ нұрға толтырғанша жаңағы берекесі болмайды да, жолы да болмайды. Сондай, енді оны айтып жатқаным, мына бізге келем деушілерге сондай кедергілер бар, сондай қабы жаңағы жүкке, қара жүкке толы екенін ескеріп жүргендер дұрыс шығар. Енді мынандай тағы ескертетін бар. Қазір мен ана аралдан ашылдым, серіктен ашылдым, немесе бұрдан ақылдың кезінде кәрімет бата беремін, соланы батам, оның бәрі үнің жоғалып кеткен. Халықты қазір жалған деректерменен халықты алданып жатыр, ана шау сияқты да. Бірақ бұлардың бәрін Алланың ол хикметінің кезінде ескертіп қойды, оған шек жоқ. Мына ақылдың кезінде екі ақ, мына өзім жаңа айтқан жеті сандық болды, жаңа қатты деп отқан. Сол жеті сандық түсті де, ақылдың кезінде оның үшеуі ғана ашылды, яғни екеуі ғана кейіннен үшінші ашылды дедім, оны сол қасиеттерді айналды. Ана ата жолындағы қасиеттер сонымен байланысты. Қалған сандықтардың бәрі жабылып қалды. Негізі бесеуі дұрыс ашылмады, жабылып тұр. Сол енді қазір сол кездерде түскен жеті еркекті дайындайсың, олар бөрі ашатын болады деген. Яғни жеті ағылды мен дайындауым керек. Ағылдық дәрежеде мөрі ашатын болады. Ол мөрді ашылып жатқан кезде қазір біздің тақуалықпен үйреніп меңгеріп қалыптасып келе жатқандар ғой, бар ғой, маңдай өзі ашылып жатқандар, бас тазарып осылар ертең сол бірден ана бөрді алған кезде ана ерекше қуат келеді, жалғанады. Олар қана батар халықтың бәрі сол кезде ол тәнті болып бата қымып ананың бір әшинақ болып мазақ болып қалады. Біз не тыңдап жүрміз, міне осыдан алатын қазір ертерек тыйылған дұрыс та, ол кезде мазақ болып жұртқа тыйылғаннан гөрі халық өзі тыяды. Онан бұрын осы бастан барып тыйылып соған бағыттаған дұрыс. Қайтса қайта мына мөрлі ақылдан ашылғандар болса қайтадан тазарып ана күнге жалғаны болмады. Ал ана пәленнен түгеннен ашылдым дегендердің бәрі ол жалған, қайта сонан тазару керек та, жаңадан мынау болашақ құдайлық сипатта өмір ашылатын соған дайындық керек. Осыған дайындалайық айналып келген, ол да жақындап қалды. Оған енді сонда жеті еркек кім болады ол? Оған да дайындалу керек. Ол біз сол арқылы біз әлемге ата жолының туын әлемге көтереміз. Және сонымен бірге қазір мен айтқан өтірген емес, ертең Шыңғысхан бабамызға дейін қаншама аралықтар бар, ашылатындар бар, оны кетеді әрі қарай алаш қазақ бабамызға дейін солардың бәрін басынан жорық жасап асыл осы ена еркектердің әсіре бұрынғы сұңқарлар қызметшісі олардың қазіргі осы қайтадан дайындықтан өткен міндетті түрде керек та. Осы арқылы біз сонымен барға яғни әлем тұрғыда мына қазығұртқа кеменің Нұх пайғамбардың кемесі қазығұртқа тоқтаған дәлелдейміз, ол кеме араб елінде жатыр, тығылып жатыр, соны тауып беруіміз керек. Басқа шетелдерде де қаншама құндылықтар бар, құдайын жасырған. Соны қазақ халқы бізге сол тәнті болатын болады, бізге сол мұқтажы болады, біз соларды. Сонымен бізге біз әлемдерге осы рухани жетекшілер дайындаймыз, ертең оны шақыратын болады. Орыс халық қазір өзі сұрап отыр да, осының бәріне қазір мына бізге сол білімді тақуалықты меңгерген әйелдер еркектер көп осы бүгіннен бастап осы қазіргі бүгіннен емес қазір таңнан бастап осының бәрін дайындық жүргізе беру керек. Ол дайындықты мен айтып отқан жаңағы баяндамашылық, ділмәрлік, халық алдына шығып осы басына жаттығу керек болған. Ертең бұл шетелдің алдына барған кезде сен әрбір сөзіңді ол бөлік, әрбір сөзіңнің өзі салмағы болады, әрбір сөзіңді ол аңдып отырады. Қазір біз өзіміздің арамызда қателескендеріміз өзіміз арамызда қалады да, осыған дайындалу керек. Мінекей ертең біз алдымызда үлкен осындай жұмыстар тұр. Айналып келгенде ел билік бәрі ауысады, ел билік қолына иманды бөрікті басшы келеді. Бас киімсіз ел басшылыққа келем дегеннің бәрі жалған болады. Олардың бәріне бір мейлі қалай жағдайда болсын келсе сынақ түседі, мазақ болып орын босатып тұра келіп отырады да, міне осылай сынақ түседі. Аман болайық.